Кенен Әзірбаев. Қазақтың әйгілі халық ақыны, әнші-композитор, Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері, КСРО жазушылар одағы мен композиторлар одағының мүшесі. Жамбыл облысы, Қордай ауданы, Мәтібұлақ ауылында дүниеге келген. Кенен Әзірбаев қазақ өнеріндегі сал-серілік және айтыскерлік дәстүрлерді үзбей, 20-шы ғасырдың 70-шы жылдарына дейін жеткізген өнерпаз. Әкесі Әзірбай, шешесі ұлдарда әнші, домбырашы болған. Әр жырды әуелі ата-анасынан үйренген Кенен, 11 жасынан домбыраға қосылып, өз жанынан өлең ән шығара бастаған. Бозторғай, Көкшолақ, Бұлбұл, 16-шы жыл, Қайран елім, аттан әндерін шығарып, Әли Батыр Қырғызбай дастандарын жырлаған. Қазақ-қырғыз арасындағы белгілі жиындарға қатысып, айтысқа түскен ән сайысқа араласқан. Мемлекет қайраткерлері Ораз Жандосов, Жұбаныш Бәрібаев, Тоқаш Бокин тағы басқаларымен таныс біліс болған. Ұлы Отан соғысшыларында мәдени үгіт бригадасын құрып, ел аралап халқымыздан шыққан батыр ұл-қыздарымыздың ерлігін жеңісін жырлады. Біз жеңеміз сүйгенім-ай, күйгенім-ай, төрт батыр сияқты көп деген өлең жырлар шығарды. 50-70 жылдары бейбіт өмірді, республика табыстарын, замандастарын бейнелейтін өлең, терме толғау дастандары туды. 150-дей ән толғап, оның өлеңін жазды. Оның әншілік-композиторлік болашағына әнші-жыршылардың, домбырашы-күйшілердің әсері зор болды. Әсіресе Жамбыл, Сарбас, Балуан Шолақ, Шашубай сынды белгілі әнші-ақын композиторлардан үлгі өнеге алған. Ақын-композитордың Бозторғай, Көкшолақ, Базар Назар, тағы басқа әндері халық сүйіп айтатын мәңгілік рухани қасынаға айналған. Кенен Әзірбаев сондай-ақ Қарағанды кеншілерінің, Балқаш мыс қорытушыларының, Шымкент қорғасыншыларының, Каспий балықшыларының, Түрксіб теміржол құрылысшыларының арасында болып, сол алып құрылыстардың жетістіктерін шабытпен жырлаған. Композитордың ән шығармашылығының негізгі тақырыбы ел өмірі. Ол ел өміріндегі маңызды оқиғалар мен тарихи кезеңдерге әр қашан құлақ түріп, оған өз үлесін қосып отырды. Кенен Әзірбаевтың композиторлығы жайында Қазақстан өнер зерттеушілері Ахмет Жұбанов, Борис Ерзакович еңбектер жазды. Кенен Әзірбаев айтыс жанрына ерте араласып, Шәлипа, Ләтипа, Кене Қожа, Әбдіғали, Бапипа, Естәулет ақындармен айтысқан. Ол қазақ халқының айтыс өнерінің насихатшысы, осы өнерді кейінгі ұрпаққа жеткізуші тәлімгер ұстаз да бола білді. Дастан жанрын жастайынан жырлаған, шөпке барғанда Құдалар, Әли Батыр, Қырғызбай, Кенебай Кербез, бұрынғы өткен батырлар, жалғыз қаз, Жамбыл жыр атты толғау дастандары бар. Бұл шығармалары ақының эпикалық дәстүрге құрылған көркем дүниелері. Кенен Әзірбаевтың есімі Жамбыл облысы Қордай ауданындағы Қасық орта мектебіне, Алматы қаласындағы бір көшеге, Тараз қаласындағы кинотеатрға берілген. Алматы консерваториясының және Шымкент мәдени институтының үздік студенттері үшін Кенен Әзірбаев атындағы стипендия берілген. Жамбыл облысындағы ақын ұзақ жылдар бойы тұрған Кенен ауылында Кенен Әзірбаевтың музей үйі жұмыс істейді. 2 мәрте Ленин ордені, Еңбек қызыл ту, 2 мәрте құрмет белгісі ордендерімен және көптеген медальдармен марапатталған.